Асқар, сәлем. Сені бүгін прокуратураға шақырған себебін бәрін айтып берші. Себебі әзірге белгісіз, куә ретінде шақырып отыр. Қандай куәгер? Не себеп? Қандай қылмыстық іс айтты? Қылмыстық іс онда көрсетілмеді. Жоқ, не үшін сізді тек қана жаңағы не куә ретінде қылмыстық іске, қылмыстық істің номері бар, статья жоқ. Нөмірі қандай? Номері 274. Номері не, мынау ғой, 356-да часть следственных дел. Дело кабинет. Жоқ, астында. Міне дело бар. Как сидите, дело номері бар, статья жоқ. Ешқандай статья, ештеңе жоқ. Сізде тек мына жерде беріп тұрған не ма? Повестка, иә? 011-301 мынау міне. Сол медеттің несі бірдей осы номер. Бүгін енді медетпен Асқарды қылмыстық іс қозғап, сіздерді тергеуге шақырғанда ма сонда? Кім куә ретінде? Кім шақырды? Аты кім? Просто свидетель. Муканов Серікбек. Міне Вулканов Серікбек бүгін біздің Асқарды медетті тергеуге куәгер ретінде шақырған екен. Енді бұл не себепті бұлар өздері түнде алып кетіп Дулатты екі аяғымен алып кетеді екен, тірі кезінде алып кетіп, ертеңгі күні Дулатты өздері өлтіріп, одан кейін алып келеді. Соған қарамай жатып, бұлар Дулаттың қазасына өздерінің қасындағы достарын кінәлап жатқан көрінеді. Сондықтан бұл ұры жүйеге айтарымыз біздің, сендер біздің белсенділерге қудалауларыңды қойыңдар, айтарым, қудалауды қойыңдар, және де болмаған өздерің істеген нәрсені біздің белсенділерден көрмеңдер. Өйткені бұл Дулат Ағаділовті екі аяғымен таңертеңгілікте алып кеттіңдер. Өздерің алып кетіп, ертеңгі күні табытпен алып келдіңдер. Бұл Дулат Ағаділдің сау алып кетіп, одан кейін өлтіріп әкелген, мынау ұры жүйе, өздерің жауап беру керексіңдер. И ол жаңағы алып кеткен жігіттер жазаға тартылу керек. Ол жазасыз қалмау керек. Және де медет пен Асқарды қудалауларыңды доғарыңдар. Бұлар өзі мына осы Дулаттың қасында жүрген жігіттер, және де жалғыз ол екеу емес, қасындағы қолдап жүрген жігіттер бүкіл халықтың баласы Дулат. Сондықтан сіздерге айтатыным, құрметті қазақ елі, халық болып өздеріңіз қолдау көрсетпесіңіздер. Бұл ұры жүйе, әйтеуір біздің мынау активистердің арасынан бір кінәлі адамды тауып, бір осы адам кінәлі дегенде қып, соларды жауапқа тартпақшы. Ешқандай дәлелсіз. Сондықтан құрметті қазақ елі, бұл ұры жүйенің істеп отырған, өздері істеген нәрсесін мына белсенділерге жала жауып, өздері мына біздің белсенділерді қылмысқа тартпақшы. Сонда біз өзіміз халықтың жанашыр, белсенді ұл қыздарына қолдау көрсетпесек, біздің халыққа деген сонда біз мына жаламен қалай жүре аламыз, қалай тұра аламыз? Менің айтарым, Ағаділов Дулаттың Ағаділов Дулатты түнде алып кеткен адамдар, жаңағы 4-5 жігіт, солар жазаға тартылсын. Мына қазіргі қудаланып шақырылып жатқан жігіттер, олар босатылсын. Өйткені олар Дулаттың қасында жүрген өзінің достары, жолдастары. Міне бүгінгі келіп тұрған белсенділер
Қазір Асқан мен медет шыққасын эфирге тағы да. Қазір енді Асқан мен медет шығады, содан кейін тағы да эфирге шығып жағдайдың болғандарын айтамыз. Және асығыс болды, Асқаннан сұрап едім, ал енді ол статьяның ешқандай несі көрілмеген, берілмеген, тек куәгер ретінде шақырылды дейді. Ол куәгер ретінде не себептен шақыратын, олар түнде алып кеткен жігіттерді тергеу керек, солардан сұрау керек, солардан куәгер іздеу керек. Олар өзіміздің ортамыздағы белсенділерден куәгер іздеп әлек. Сонда бұл шындық қайда? Сонда бұларда ұят қайда? Бұларда иман да жоқ. Бұлардың сана сезімдері өте төмен. Олардың жалаға дегенде, өтірік айтқанға дегенде жеткізбейді бұлар. Бұл кеше мысалға Тұрғынбаевтың есіне жазылдық қабылдауына. Ол бір ай бұрын жазылған қабылдауында кешегі Малыбаевтың айтқаны, сен өтірік айтасың дейді. Сен барды тексер десек, сендер онда жоқ екенсіңдер. Сонда Малыбаевтың өзі тұрып өтірік айтады, Тұрғынбаевқа не айтуға болады? Тұрғынбаевтың ол бәрін мысалға қарап отырсаң, бәріне приказ береді, отырады, Малыбаев оны істейді. Істеп отырған Малыбаев өтірік айтып отыр. Ал енді сөйтіп отырып, бізді мына белсенділерді куәгерге тартып отыр. Бұл не деген сұмдық, бұл не деген масқара. Сондықтан қазірден бастап сұрарым, құқық органдар біздің мына белсенділерді қуғындауын тоқтатсын. Ендігі эфирде қазір сәлден кейін шығам. Эфирде кездескенше аман болыңыздар.